Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Мен Талпакова Алмагүлсыздық қызы, сіздерге өзіміз тану пәнінен дәріс беремін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы іздеген жетер мұратқа. Сабақтың мақсаты – оқушыларға мақсат, мұрат, арман, ұғымдарын түсіндіру арқылы дұрыс әрекет құндылығының мәнін ашу. Сабақтың міндеті – оқушыларға мақсаттарын жақсылыққа бағыттаудың мұратына жеткізетінін ұғындыру, адалдық, табандылық қасиеттерін дамыту, арыздарды тыңдап, дұрыс әрекет етуге тәрбиелеу. Енді келесі айдарымыз тыныштық сәті. Жайланып отырып, тыныштық сәтіне бет бұрсақ. Ыңғайланып отырыңыздар. Денелеріңізді дұрыс ұстаңыздар. Аяқ қолыңызды айқастырмаңыз. Қолдарыңызды тізеңізге немесе үстелге қоюға болады. Көздеріңізді жұмып, елестетіп көріңіз. Күн нұры сіздің төбеңізден өтіп, кеудеңізге қарай бойлап барады. Кеудеңіздің орта тұсында гүл түйнегі орналасқан. Балғын және таза әсем гүл сіздің әр ойыңызды, әр сезіміңізді, эмоцияңызбен тілек қалауыңызды шайып, жүрегіңіздің көзін ашады. Нұр сәулесі сіздің ойыңызға ақырын тарай бастағанын елестетіңіз. Ол біртіндеп күшейе түсуде. Оймен осы нұрды қолдарыңызға түсіріңіз. Сіздің қолдарыңыз нұрға бөленіп, сәуле шашуда. Қолымыз тек жақсы, ізгі істер істейді және баршаға көмектеседі. Енді нұр аяқтарыңызға тарады. Аяқтарыңыз нұр сәулесін шашуда. Олар сізді тек жақсылық жасау үшін жақсы жерлерге апарады. Олар нұр мен махаббат құралына айналды. Одан әрі нұр сіздің аузыңызға, тіліңізге тарады. Тіліңіз тек шындықты және жақсы, ізгі сөздер ғана айтады. Нұрды құлақтарыңызға бағыттаңыз. Құлақтарыңыз тек жақсы сөз бен әсем әуенді ғана естейді. Нұр көздерімізге де жетті. Көзіміз тек жақсыға қарап, бәрінен жақсылықты ғана көреді. Сіздің басыңыз түгелдей нұрға бөленіп, басыңызға тек сәулелі ой келеді. Нұр бірте-бірте күшейе бастайды. Сіздің денеңізден тарап жан-жағыңызға сәуле шашады. Осы нұрды туысқандарыңызға, мұғалімдеріңізге, достарыңызға, таныстарыңызға да бағыттаңыз. Нұрды уақытша түсінспей ренжісіп жүрген адамдарға да бағыттаңыз. Олардың да жүрегі нұрға толсын. Осы нұр бүкіл әлемге, барлық адамдарға, жан-жануарларға, өсімдіктерге, барлық тірі жанға таралсын. Ғаламның барлық түкпір-түкпіріне нұр бағыттаңыз. Ойша айтыңыз, мен нұрлымын, нұр менің ішімде, мен нұрмын. Осындай нұр, махаббат және тыныштық күйінде отыра тұрмыз. Енді осы нұрды жүрегіңізге орналастырыңыз. Нұрға толы бүкіл әлем сіздің жүрегіңізде. Оны осындай әлемде қалыпта, осындай әсем қалыпта сақтаңыз. Жәймен көзіңізді ашуға болады. Құрметті білім алушылар, біз өткен сабаққа шолу жасап жіберейік, үй тапсырмасына шолу. Өткен сабағымыздың тақырыбы өмір танымының көзі. Адам баласы өмір сүрген ортасы рухани адамгершілік қасиеттермен, адал еңбегімен, жақсы мінез қылығымен бағалы екені мәлім. Күнделікті өмірде кездесіп қалатын мейірімсіздік, қатыгездік, дөрекілік құтқаратын даналар
сөздермен ойшылдардың сөз екен. Осы дөрекіліктің барлығына біз ойшылдардың сөзі арқылы өзіміз ой елегіне өткіземіз. Адамдық борыштың өзіне ғана емес, өзгелерге көрсете алатын қызметі баршылық. Халқына қызмет етсең, сенің білімің, кісілігің мол дегенді білдіреді. Ал адам өзінің қара басын ғана ойлап, жеке басынан аса алмай, күйбең тіршіліктен шыға алмаса, ол өз бойындағы қуатын, күшін халқына бере алмаса, ол адам күйзеліске ұшырайтыны мәлім. Халыққа қызмет ету азаматтың кемелденуі дегенді білдіреді. Өрісінің кеңеуіне үлкен әсерін береді. Осы орайда Шәкәрімнің адамдық борышын деген өлең жолдарында ақ жолдан айнымай, ар сақта оны білдейді. Сонда таза ісімен, адал еңбегімен және қарекетімен көрінетін адамдар болады. Олар өзінің ең басты өмір сүру кеңістігін өз халқына еңбек қылу деп есептейді екен. Бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі. Бұл жерде мен Мұхтар Шахановтың мына бір сөздерін алып отырмын. Мәңгі лаулап жану үшін ғаламда, үлкен бақыт табу үшін ғаламда, үлкен болып қалу үшін ғаламда, үлкен арман керек екен адамға. Осы жерде Мұхтар Шахановтың сілтемесін, арман деген өлеңін сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Бұл шығармада қос кейіпкер алынған, және осы қос кейіпкер арқылы ақын өмірде алдына үлкен мақсат қоюға болатындығын және жақсыға елігіп, жаманнан жиренуге үйретеді екен. Мұхтар Шаханов, еліміз үшін көп еңбек сіңіріп, қоғам өмірі мен сол қоғамда өмір сүретін адамдардың түрлі қасиетін өз өлеңдеріне арқау еткен екен. Мұхтар Шаханов 1942 жылы 2 тамызда оңтүстік Қазақстан облысы Ленгір ауданы Қасқасу селосында дүниеге келген. 1996 жылы Қазақстан Республикасының халық жазушысы, 1999 жылы Қырғыз Республикасының халық ақыны атақтарына ие болды. 1961-65 жылдарынан бастап Шымкент педагогикалық институтына білім алып, оқуды бітірген соң оңтүстік Қазақстан, Лениншіл жас газеттерінде, отандық телевизия, радио редакцияларында жұмыс жасап келеді. Келесі айдарымыз мұғалім Сия. Сіздер Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі, Бөбек ұлттық ғылыми-практикалық білім беру және сауықтыру орталығының өзін-өзі тану, жалпы орта білім беретін мектептің 10-шы сыныбына арналған оқулығының 152-153 беттерінен сіздер мағыналы өмір сүрудің сыры неде Сағындық Ордабековтың мәтінімен танысасыздар. Осы мәтінді оқи отырып, өздеріңіз мына төмендегі сұрақтарға жауап берсеңіздер. Автордың не үшін өмір сүресің деген сұрағына қалай жауап берер едіңіз? Және мәтіндегі Виктор Франклды бақытты еткен не деп ойлайсыздар? Қазақ халқының жасампаздығының себебін немен байланыстырар едіңіздер? Сіздерді бақытты етуге тырысып жүрген жандар жайлы сіз не айтар едіңіз? Міне осының барлығын әңгімелеп берсеңіздер. Осы жерде қорытындылай келе, өмірдің мәні өзгеге қуаныш сыйлау екені мәлім. Өмір жолында саған серік болған адамды қуанту, оның көңіл күйін шаттық сезімге толтыру, адамдарға риясыз қызмет ету. Және сол риясыз қызмет ету арқылы өзіңді де, өзгені де шаттыққа бөлеу болып табылады екен. Келесі айдарда сіздерге Абайдың 31-ші сөзін мұқият қарап шығып, жадыңызға сақтауды ұсынамын. Төмендегі сілтеме бойынша Абайдың 31-ші қара сөзін не құлақ сыңсаңыздар. Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі, көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратлану керек. Көңілденіп, тұшынап, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып, ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселді нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз, салғырттық, ойыншы күлкішілдік, я бір қайғыға салу, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен
қылымды тоздыратын нәрселер. Не, құрметті білім алушылар, кезекті айдарымыз үй тапсырмасы. Үй тапсырмасы. Бірінші тапсырма Сағындық Ордабековтің мағыналы өмір сұрудың сырын не демекіні бойынша сұрақтарға жауап бересіздер. Екінші тапсырмада мен кіммін? Менің іс-әрекетімдегі немесе мінез құлқымдағы жетілдіруді қажет ететіндер тақырыбына төмендегі қадамдарды басшылыққа алып, өзіңізді зерттеңіз. Дәптерге бір күндік жоспарын жасап орындаңыз. Не істеу керек? Бұған қалайша жетуге болады? Іске асырудың жолдары мен құралдарын анықтаңыз. Яғни бұл орайда әр адам өзіне алда мақсат қояды. Және сол мақсатқа жету үшін бірнеше қадамдардан өту керек. Және бұл мақсатқа сіздер тек қана өздеріңіздің ықылас, ынта жігерлеріңізбен ғана жете аласыз деген ойдамын. Міне осы орайда іздеген жетер мұратқа деген ұсыныс шыққан екен. Келесі енді сіздерге оқу әдістемелік құрал жабдықтар мен анықтамалық әдебиеттер тізімін беріп отырмын. Мына сілтеме арқылы сіздер 10-шы сыныптың оқулығына 152-153 беттерден өздеріңізге қажетті материалды таба аласыздар, және жеке тұлғаның рухани адамгершілігін дамыту сабақтарын ұйымдастыруға арналған әдістемелік құралды тауып, Екенбаеваның солдан бірнеше мәлімет алуға болады, және самопознание кезет журналының 2017-2020 жылдарға арналған сандарын көрсеңіздер болады, және төменде берілген сілтемелер арқылы өздеріңіз бірнеше материалды жүктеп алсаңыздар, және сол материалдармен таныс болсаңыздар болады. Құрметті білім алушылар, назар ойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.